Армысыз ағайын, бұл ел тірегі Facebook және YouTube арнасы, мен Думан Мұхаммед Кәрім. Мен сіздерге тікелей эфир жүргізбек едім, бірақ басында белгісіз бір техникалық себептермен микрофон дұрыс жұмыс істемеген екен Facebook-тегі тікелей эфир кезінде. Сондықтан осыны жазып алсам деп тұрмын. Әжетхананың қасында не қып жүр деп ойламаңыздар. Бұл әжетхана Біріккен Ұлттар ұйымының алдында тұр. Мұнда Біріккен Ұлттар ұйымында бүгін біз қарар тапсыруға келдік. Енді осы жерден әкімдікке көшейік. Әкімдіктен басталған тікелей эфирдің көшірмесін тамашалап көріңіздер. Бүгін маусымның 16-сы, сәрсенбінің сәтті күні. Ен тірескен көліктер бұл автотұрақта бәлкім элиталы автотұрақ болар. Әкімдікте жұмыс істейтіндер, яғни шенеуніктер ғана қою керек дейм екен. Әйтеу, келген кеткен адамдар бұл жерден орын таппай, ес ақылдары шығатта жүреді. Қаптаған полиция, ал белсенділер жиналамын десе, немесе жалпы халық жиналамын десе, мынандай бетондарды тізіп қойған. Бұл өркениетті елдерде, қайталап айтам, өркениетті елдерде алаң деген халық жиналатын, халық өзінің пікірін білдіретін, немесе көңіл көтеретін, тіпті болмаса жай демалатын орын. Ал бізде бұл деген элиталы топтың, шенеуніктердің ғана жиналатын орны. Біздің билік шіркін кез келген жауға алынбас қамал ғой. Басқаны қойып, өзінің халқынан әбден керемет қорғанған. Мұнан қараңыз, бетондар қойып тастап, бұл бетондарды үстін түрлі бір суреттермен әдемілеп қойған. Жүректер салып қойыпты. Қарасам, бір жастар жазып кеткенің екен Әлихан Карина деп махаббаттарын. Мұндай бетондар әкімдіктің алдында қаптап тұр. Алаңға ешкім кірмесін деген болар бәлкім. Ұлттық мүддені қорғау кеңесі халықтық парламент өкілдері алдымен елорда болған кезде, Алматыдан көшіп келген кезде Нұрсұлтан Назарбаевтың резиденциясы болған қазіргі Астана қаласының әкімдігі ғимаратына алдында алаңға жиналды. Бұл жерде әрине қоғам белсенділері кешегі қабылданған қарарға қол қоймақ. Осы қарар туралы бір-екі ауыз түсіндіріп өтейін. Шындығына келгенде біздің елде, мемлекетте мүмкіндік шектеулі азаматтардың құқығы тым шектеулі. Мүгедек жандар осы күнде дүкенге де кіріп шыға алмайды. Ол жерде пандус немесе тағы сол сияқты қажетті дүниелер ескерілмеген. Тұрғын үй кешендерінде де жоқ. Ол аздай мемлекеттік мекемелердің қабылдауы да өте күрделі. Бұл сияқты мәселелер өте көп. Әсіресе арқамызға аяздай бататыны ол мүгедек жандардың көмек ақысы. Оксилердің қаражаты осы күнде айтатын болсақ тіпті өте төмен. Иттен де төмен деп айтсам артық айтпаған болармын. Өйткені өздеріңіз қарап көріңіздер. Мемлекеттен бөлінетін субсидия және шаруа қожалықтарына мал асырап отырған азаматтарға көмек ретінде берілетін қаражатта шошқаның құнын барлығыңыз оқып білдіңіздер. Тіпті ит пен мысықтың да құқығы бар біздің елде. Егер де қоғам белсенділері араласпаса, жаңағы белсендімін деп жүгіріп шапқылап жүретін шолақ белсенділер көп қой бізде. Бір иттің басынан сипамады екен деп кейбір жаңағы төрт аяқтылар Америка Құрама Штаттарына қоныс аударып жатыр. Ал адам құқығы біздің елде тіпті ескерілмеген. Осы жерде қоғам белсенділері петицияға қол қойып, бұны Біріккен Ұлттар ұйымына тапсырмақ. Неге Біріккен Ұлттар ұйымына? Өйткені өздеріңіз көрдіңіздер, өткенде маусымның 9 күні сәрсенбінің сәті деп президент әкімшілігіне екі қарар тапсыруға барғанбыз. Ол қарарларда ақылы жол мәселесі көтерілді. Оны қысқаша естеріңізге сала кетем. Негізі біздің елде билік басқа жерден қаражат таппай жатқандай, мұнай мен газдан түскен ақша тым аз болып жатқан болуы керек. Енді олар көлік жүргізушілерінің қалтасына түсуді ойластырды.
Bu yerde Kazak elindeki küre yoldarımın jüretin jük kölüktörünün tügölü kaltasına kağılıp akşa tölesin deyip. Kibir derek közlerinde ol er şakırım 37 denge 50 tiyinden kolma kol tölesin. Al aldın ala tölep koyatın basın 25 dengeden deyip körsetilgün. Al oğan erine jük kölüge jürgüzükşüler kelsetin emes. Ütkene birinciden kalta kötürmeyd onday karajatta. Ekinciden bizden elde jol jok. Осы Елордадан 50 шақырым оңға, 50 шақырым солға шықсаң болды. Күре жол дегенді ұмытасың. Бұрынғы қара сақпақ, соқпақ жолдың өзі не қаражат сұрау деген тым ұят нәрсе. Оған халықаралық ұйымдарда бүкіл басқа елдерде көршілерімізде күлді. Қай жерін ашып күлгенін айтпай қояйын, әйтеу күлді. Бірақ оған біздің билік ұялатын емес. Onda turgan nesi var? Bütçeye akşa gerek, harajat gerek. Bu yerde jağa sizler tüsünüstük pen qarawlaryñız gerek. Munaydıñ bağası tüsüp ketti. Kısqası akşa töleysiñdir qayda barasıñdır. Süytip jük kölüge jürgüzüşüleri örötürö geldi. Ol azamattarda ärine qoğan belsendileri, ult müddesin qorğap jürgen belsend azamattar qoldadı. Onun içinde ulttık müddeni qorğaw kengesi de халықтық парламент бар. Сөйтіп, петиция жаңа қарар қабылдап, президент әкімшілігіне тапсырғымыз келген. Екінші қарарды тапсырмақ болдық. Ол саяси ұйымдардың тіркелмей жатқандығы. Саяси ұйымдарды тіркемеу өздеріңіз естідіңіздер. 8 жыл, соңғы 8 жыл ішінде бірде бір саяси ұйым тіркелмеген екен. Билікті мақтаған, билікке жағымды сөздер айтқан жоғардағы бір адамды нұрдан жаралған, күн нұрынан жаралған, жаңағы шапағатын халқына арнап отыр деген жалынды сөздер айтқандар ғана тіркеледі және парламент көтеді. Ал кішкентай болса да сын айтқан азаматтар 405-ші бап ол жаңағы ланкестік соны ілетті арқалап кете береді. Немесе тіпті кемінде айыппұлмен тұншықтыра салады. Осы екі қарарды апарып президент әкімшілігіне тапсырмақ болдық. Мына видеоны қарап отырыңыздар. Бұл сол өткен сәрсенбідегі маусымның 9-ы күні түсірілген тікелей эфирден көшірме. Бұл жерде біз көпірден өте алмадық. Алдымыздан шыққан полицейлердің айтуынша, бұл көпірден қарапайым халық жүре алмайды. Ал өтіп жатқан азаматтар ол министрлікте жұмыс істейтін шенеуніктер, яғни элиталы көпір. Сөйтіп көпірден өткізбеді, біз айланып, бағдаршам арқылы өтіп, министрлер үйіне бәрібір бардық. Ар жағына айланып, президент әкімшілігінің алдына бардық. Енді қызықты қараңыз, дәп алдына келген екенбіз. Алдын ала бізбен бірге улап шулап жүрген полиция қызметкерлерін және камераға түсіріп жүрген ұлттық қауіпсіздік комитеті жігіттерінің хабарлап айтып қойғаны айдан анық. Президент әкімшілігі есігін тарс жауып ала қойған. Қағаз іліп қойыпты. COVID-19 індетінің таралуына байланысты азаматтарды қабылдау уақытша тоқтатылды деп. Кейінге шегерілді немесе уақытша тоқтады деген сөз емес, тоқтатылды деген. Біз улап шулап шыға келген кезде артынан әлгі полицейлер кеп, жоқ, бұл өтірік, сендер фейк таратып жатсыңдар. Президент әкімшілігі жұмыс істейді. Ол кісілер бар болғаны әбетке, яғни түскі тамаққа кетті деді. Түскі тамаққа кеткен адам енді ары кетсе бір сағаттың ішінде келу керек қой. Жарайды, тіпті болмаса 13:15-15:00-ге дейін тамақтарын ішіп келуге тиіс еді, келмеді. Ақыры полицейлер келді де бізге улап шулап 10-15 адам кірмейсіңдер, үшеуің кіресіңдер деді. Бұл ұлттық мүддені қорғау кеңесі халықтық парламентке 24 ұйым кіреді. Осы 30-ға тарта ұйымның ішінде тіркелмей жүрген 4 партия бар. Оның бірі Нұржан Әлтаев бастаған ел тірегі партиясы, оның кейін Жанболат Мамайдың демократиялық партиясы, көше партиясы сияқты саяси ұйымдар бар. Мұқалмас атты бүкіл елге танылған қоғамдық ұйым бар.
O sıyaklıda uyumdardan atından söylüp uşağı adam kalay giret. Biz köp demiz biz. On çakta adamız. Gerek tügölümüz girmesek de bir onumuz kırvımız gerek. Jok kırgız bedi. Petitsiyamızı arkalap geri kayttık. Erine biz özümüz kelgen kezde jañaga estiytin hükümetimiz kerek kılmagan eken. Keren hükümetke başkaça jiberetin joldar var. Ol elektrondu hükümet. Сол электронды түрде құжатты жібердік. Жауабын күтіп отырмыз. Сөйтіп, ол кезде петицияны тапсыра алмағанбыз. Бүгін енді неге Астана әкімдігінің алдына жиналдық? Бұл жерде де біздің мақсатымыз Астана әкімдігіне тапсыру емес, өйткені олар бізді керек қылмайтын, тіпті болмаса полиция шақырып, бәрімізді санкцияланбаған, рұқсат етілмеген жиын өткіздіңдер, бекер шулап жүрсіңдер деп айыппұл салып немесе апарып қамап тастау әбден мүмкін. Сондықтан да біз күдерімізді үздік. Былайша айтқан кезде мемлекеттік органдардан еститін үкіметтен Қасым Жомарт Тоқаевтан да Нұрсұлтан Назарбаевтан да ол кісілер бәрібір халқын керек қылмайды деп жан айқайымызды халықаралық ұйымдарға, оның ішінде Біріккен Ұлттар ұйымына апарып жеткізсек дегенбіз. Сол Біріккен Ұлттар ұйымына бару үшін Астана әкімдігінің алдындағы жаңағы шағын алаңға жиналдық. Алаңның өзі мынандай жаңағы бөгеттермен қоршап тастаған екен, бетон қойып тастаған. Ал мына жерде біздің қоғам белсенділерінің арасындағы жаңағы Елтірегі партиясы төрағасының орынбасары әрі білікті заңгер Ғазиза ханым сұхбат беріп жатыр екен, тыңдап көрейік. Қазақстанда болып жатқан жағдай, мемлекеттерде құқықтарымыз сақталмай жатқан жағдайдың бәрін жан айқайын былай қарағанда әлеуметтік болсын. Жан айқайын халықаралық аренаға, саяси аренаға жеткізетіндеріміз ең бірінші. Екінші болған қаламыз, қарамыздар, мүгедек бала бар отбасы. Ол баланың анасы, я болмаса әкесі, ағасы, әкесі 24 жылға жылында қарап отырады. Жастайынан бағады ол баланы. Ол бала 40 жыл өтіп жатыр жатыр өзін. 20 жыл өтіп жатыр жатыр өзін. Біріншіден қарап отыратын екінші аналар ғой. Сол аналар жұмысқа шыға алмайды. Зейнетақы уақытына келген кезде аналарға қажеттілік әлеуметтік жаңағы көмектен басқа ештеңе жайламайды. Неге? Өйткені олардың жұмыс өтілі жоқ. Сол себептен біз мынау депутаттар сенатқа және президентімізге осындай үндеу тастадық. Оны талап етеміз. Сол мүгедек балаларға, менде мүгедек адамдарға 24 сағат қарап отырған адамға ең біріншіден міндетті түрде жұмыс өтілі болсын. Қай жерде қандай форматта тапсырдыңыздар жауап болдыңыз? Міне бүгін тапсыруға жиналып отырмыз. Бұл қарарымыз бізде Біріккен Ұлттар ұйымымен тапсырылады. Ең біріншіден президенттің атына деп бізге тапсырмаға қатысып болғандарға бүгін осы келген. Бүгін Біріккен Ұлттар ұйымымен бастайық деп отырмыз. Одан кейін барасың деген әкімшілігіне. Бірақ біз өткен аптада президент әкімшілігіне бардық. Осы саяси тұрғында туралы саяси біз қабылдаған жоқ. Мен айтайын дегенім, қабылдаған жоқ. Есіктер жабық, біз барып көрдік. Сол себептен президенттің әкімшілігінің есігі жабық, хатшысы шыққан жоқ. Бәрі жабық болғаннан кейін біз Біріккен Ұлттар ұйымына бара жатырмыз. Өйткені Қазақстан Республикасы президентке біздің үндеуіміз жеткен жоқ. Баспаналымыз жоқ, сол себептен енді осы жерге баруға бел болды. Қадірменді ағайын, арасында мына Facebook пайдаланушылар жазып жатыр. Дыбыс жоғалып кетті, дауыс естілмей жатыр деп. Кешірім өтінемін, өздеріңіз білесіздер, мына мемлекеттік мекемелердің қасына жолап кетсең болды. Не ұялы байланыс, немесе Bluetooth байланыс жоғалып кетеді бізде. Менде Bluetooth микрофон еді, Bluetooth арқылы қосылған, соның байланысы үзіліп жатқан сияқты. Дегенмен
YouTube арнасына жүктегеніңізде бұл екі нұсқада жазылып жатыр. Біріншісі Facebook-ке тікелей эфирде, екіншісі камераға жазылуда. Сол камераға жазылған нұсқасында дауыс таза деп үміттенемін. Сол дауыспен кешке YouTube-ке жүктеймін, сол жерден қарарсыздар. Өз билігімізден ешқандай қайыр болмағаннан кейін халық істейді. Оған белсенділеріміз істейді. Әрине, шетелдік ұйымдардан көмек сұрағанда бұл жерде біз өзіміздің үндеуімізді біздің естігіміз дейді ғой. Терең үкімет естімесе, бәлкім біріккен ұлттар ұйымы еститін шығар. Сол себептен осында қарарымызды алып келіп отырмыз. Бүгінгі қарарымыз қазақ еліндегі мүмкіндігі шектеулі азаматтар, яғни мүгедектерге қатысты болып отыр. Өздеріңіз білесіздер, ол кісілердің құқығы үнемі аяқ астында тапталып жатыр. Ешқандай құқықтары жоқ. Түрлі керемет бір жалынды сөздерді айтат, Тоқаев болсын, Назарбаев болсын, немесе Мамин, Патиндер айтат, қояды, қағаз бетінде қалады. Шын мәнінде келгенде біздің елдегі мүмкіндігі шектеулі азаматтар алған зейнетақысы немесе көмек ақысы бір орап тамақтан аспайды. Көбісі үйсіз күйсіз жүр. Шындығын айту керек, негізі мүмкіндігі шектеулі азаматтар ғана емес, қазақ елінде екінің бірі, 19 миллион халықтың ішінде 162 адам ғана әлеуеті мықты бай, шеттерінен олигарх. Ал қалғандарымыз жалақыдан жалақыға дейін күнелтіп жүрміз. Өйткені біздің мемлекеттің істеген, жүргізген саясаты осы. Тағы да осы жерде азаматтар сұхбат беріп жатыр екен, барып тыңдап көрейік. Поэтому мы вынуждены сегодня в России заявить о наших всех требованиях международных организаций, так как мы видим со стороны. Мы уже две недели возле дома министерства защиты, да, там находятся инвалиды каждый божий день. И они фиксируют, хотят, чтобы на них обратили внимание, что это не происходит. Никто не выходит, никто не интересуется. Уже полный износ, понимаете? И уже өзіміздің
отырысымызда сөз сөйледі. Сол әйелдің несі мен ойымда тұр, мен күні бойы соны қайра-қайра ойлап ойымнан мен. Мүгедек баламды 8 жасқа дейін бақтым дейді, қолымнан келгенше. Үйім болған жоқ, күйім болған жоқ. Соны сүйреп бақтым, бірақ қолымнан келмей ақыры өлтіріп алдым дейді. Өйткені дәрі-дәрмек те болған жоқ, өзім баспанам болған жоқ. Анда мында шапқылап жүріп, мына үкімет ешқандай өздерінің алдына алған жаңағы несін орындамай, ешқандай жағдай жасамады. Енді содан кейін дейді 8 жыл басқаны өзім қойып, міне осыған кірісіп күресіп жүрмін дейді. Мен баламнан айырылдым, осы үкіметке сеніп, әне міне деген ертегісіне сеніп, ертең жақсы істейміз деген баламнан айырылдым. Бірақ қазіргі аналар айырылмасын, сол үшін мен келіп осы топқа қосылып, осы билікпен осылай күресуге сіздермен бірге келдім деп жаптасы әйел кеше кеп келіншек жылады біздің неде. Бұл не деген? Осыншама бай, осыншама дүние жүзіндегі тоғыз территориямыз бар. Осындай елде тұрып өз адамдарымызды, өз бала шағам, өз мүгедектерімізді, өз көп балаларымызды осындай қорлыққа ұшыратып қойған. Сондықтан бізге мына қазір билікте отырғандардан біз үмітімізді үздік. Оларды түсіндік, олар халық үшін отырған жоқ. Олар түлкі өз қалталарын толтырып, балаларын бәрін шетелге, шетелдің азаматтықтарын алып беріп қойып, ертең түлкі ол қазір отырғанда осы ұлтты, осы халықты тонауға ғана отырғанына көзіміз жетті біздің. Сондықтан біз мына ұлттық мүдделіге бәріміз бірігіп, соны осы 24 ұйымның атынан, 4 партияның атынан бірігіп ұлттық мүддені қорғау, мүддені қорғау ұйымын құрып, соның атынан заңды түрде қарар шығарып, билікке апарып, апарған жерімізден сол қарарымызды да алмай тұр. Көшеге митингке шыққандар, шуламаңдар, біз правовой жаңағы неміз, мемлекетпіз, осылай да шешеміз деп біз осы көшеге шыққанда полицейлер аузымызды жауып, өзімізді сүйреп, апарып, тығып, соттап, енді жерді қорғау үшін кетті. Енді біз заңды түрде шетелге мазақ болмай, осылай ұйым құрып, заңды түрде апарып алған қарарымызды есігімді ашпай да бұны мазақ қылып жіберді. Сондықтан бүгін біз міне осы сол ұлттық мүддені қорғау мүшелері бәріміз жиналып, кеше отырып отырғыздық. Осындай мұқтаж, мүгедек азаматтар мен азаматшалар келіп өздерінің несін айтты. Мұнда күнде 7 сайын жылап, анда да министрлікке де әкімге де барып жүр, бұларды футбол доп қылып, мазақ қылып өздерін осылай қылып қойды. Сондықтан біз өзіміздің мына биліктен сенімді ақтамайтынын білеміз. Өзі енді мынау бүкіл одақтық оғанның несіне бәріміз жиналып қарар апарып тапсыруға етіптірміз. Өйткені олар бүкіл әлемнің жаңағы оғанның алдында да конвенцияға қол қойып, мүгедектерді, балалы аналарды қорғаймыз деген өздерінің алған, мойнына алған нелері бар. Сондықтан жауаптары бар, өздері осы алған несі бар, мойындарын алған міндеттері бар. Сондықтан біз енді барып оның жаңағы мүшелеріне барып осы шындықтың бәрін айтамыз. Халықтың бүкіл шыдамы таусылып бітті. Мына билік мазақ қылып қойды. Сондықтан бәріміз жиналып ұлттық мүдденің атынан қазір сол анау оның азаматтарына барып өз қарарды өткізбекшіміз. Соған мына үйлерінде жатқан жай әлдерде біздерде мүше өз 5-6 адамнан топ болып жүрген адамдар осыны біліп, осындай жағдайда топтасып қана бірігіп үкіметке осылай талап қою ғана қалды біздің. Осыған бірігіңдер, осыны түсініп, осыған атсалысыңдар деп айтамыз баршаңызға. Спасибо. Прошу теперь все-таки расписаться вот нашей петиции, те, кто собрались. Конечно же, на самом деле, у нас вчера из собравшихся было больше, и выразивших желание поддержать нашу петицию больше было. Но сейчас мы совершим свой непосредственный гражданский акт, подпишем данную петицию и отнесем его в представительство ООН. Поэтому прошу вас всех поддержать, прошу подходить по одному и подписывать данные. Да, вот он. Да, кто-то удобно. У нас все выбирают, прошу, так. Хорошо, полгода уже. Полгода вернусь, а потом я. А давайте.
Мен қоғам белсендісімін. Атым Зейтов Аманғазы Зейноллаұлы. Енді кеше қабылдаған қаулы бойынша осы қарсылығымызды мына біріккен ұлттар ұйымына тапсырғалы тұрмыз. Біздің бір Атырауда шығатын мұнай Аравияның менен бірдей екен. Арабтар қалай тұрып жатыр, біз қалай тұрып жатырмыз. Бізге Маңғыстаудан мұнай, Қызылордадан мұнай келеді. Үш жерде мұнай шығады. Ал біздің халық қайыр болып тұр. Мүгедектеріміз көп болғаннан кейін ол судан деп енді естімейтін саңырау бірлікке қалай жеткіземіз. Ана жолы бардық, кабинеттердің ішіндегі жатыр, кіргізбейді деп қабылдамай тұр. Енді мынадай қолып келді. Енді міне біріккен ұлттар ұйымы қандай жүзеге келді. Мынау өздерінің мойындаған міндеттерін ақтамай отырған, мүгедектікке көмек жетпей отырған, халықтың жағдайына қарамай отырған айтып бүгін шағымымызды мына қарға алдырмыз. Содан кейін мына чаттарда көп кісілер қолдайды. Ертең біз бір халықты шақырғанда алаңға көп жиналуыңызды сұраймыз. Билікке қақпайтын ел арасында өздерінің абыройы бар азаматтар Аманғазы Ақсақал, Құрманғазы Ақсақал, ар жақтан Ақсақан Ақсақал қол қойып жатыр. Елдегі ситуацияны қазір ақылға салып не деп жауап беру, неге былай деген өте қиын болып тұр. Адам түсінбейтін жағдайға келді. Жаңа бүгінгі міне полицияның жоқтығы, өткенде барлығы емес мәселе. Жалпы мемлекеттегі жағдай болжақ болмайды. Бәлен деп яғни шабай мемлекет шабай шабай заңдарға шабай жердің байлығына шабай қосқан шабай қолжауға келмейтін жағдайға 30 жыл болды ғой енді оған, енді қашан өзгереді? Ел керек болатын халық өзі мемлекет өзін сақтап қаламын десе халық өзі бір ниетке бір мақсатқа жиналу керек, басқа амал жоқ. Түсінікті, көп рахмет. Құрметті мырзалар, біз біріккен ұлттар ұйымына ғана қарай жол тарттық. Қымбатты ағайын, кешірім өтінем, мына осы маңда негізі ұялы телефон дұрыс жұмыс жасамайды екен. Тікелей эфир үзіліп қосылып жатыр. Оның үстіне мына Bluetooth микрофон да дұрыс тартпай жатыр. Дегенмен оның барлығын түзеп, кешке YouTube арнамызға толықтай жүктеуге тырысамын. Ал мынау міне орталық сайлау комиссиясы. Бізде билік тармағында өздеріңіз білесіздер, бір азаматқа тәуелді институттар бізде өте көп. Оның бірі сот, ақпарат құралдарын баяғыда илеп алған, парламентті де баяғыда өзінің аузына қаратып алған. Орталық сайлау комиссиясы да сол жоғарыдағы бір адамның аузына қарап отыр. Бұл жерде мен Қасым Жомарт Тоқаевты айтып тұрғаным жоқ, одан жоғарғысын айтып тұрмын. Орталық сайлау комиссиясы деген кез келген өркениетті мемлекеттерде, қайталап айтам, өркениетті мемлекеттерде билікке тәуелсіз. Орталық сайлау комиссиясын төрағасын халық болып таңдайды, немесе парламент болып таңдайды. Ол кісі
жаңғы президенттің ырқына жығылмайды, қандай сайлау өтсе де демократиялы сайлау өткізеді. Ақштағы сайлау естеріңізде болар, президент жаңғы Трамп, миллиардер Трамп президент бола тұра жеңіліп қалған кезінде оппозиция дейміз ба, қалай енді екінші бәсекелесі Байденді айыптаған еді. Мынау ұтып кетті, әділетсіз болды деп. Ондай біздің екі ұйықтасақты түсімізге кірмесі анық. Ойлап көріңіздер, қазіргі билік басындағылар, мен жеңіліп қалдым, мен негізі жеңуім керек еді, мына оппозиция өтіп кетті деп айғай шу шығарған жоқ, ондай болмайды. Бұл кісілер алдын ала болжап айтып қояды. Мысалға болжам жасады, мемлекеттік ақпарат құралдары арқылы оны әбден барынша таратты. Мысалға экзит пул алдын ала сауалнама жүргізген екен, аты жөнін атамай қояйын, қазіргі парламентте отырған өзі 2-3 саусақпен санарлық партия бар ғой, олар билікті мақтап үйреніп қалған партиялар. Соларға дауысты бөліп берді алдын ала белгілеп. Мынау 80% жоғарғысын алады екен, мынау 15-20% алады екен, мынау 30% алады екен деп сайлау өтті. Тура сол жаңағы сайлау нәтижесі ретінде көрсетілді. Ал біз болсақ сабылып, бюллетеньге қағаз лақтырып, электронды түрде тапсырамыз деп жан-жағымызға шуладық. Бекер, бізде сайлау ешқашан әділетті өтпеген. Осының барлығын жасап отырған міне мынау орталық сайлау комиссиясы. Қымбатты ағайын, бұл біздің ұлттық мүддені қорғау кеңесі, халықтық парламенттің қабылдаған үшінші қарары. Екеуін өзіміздің мемлекетке, билік басыларына арнап жібергенбіз. Үшіншісі мынау Біріккен Ұлттар Ұйымына. Сіздер де қол қойыңыздар, бізбен бірге болыңыздар деп айтқым келеді. Әрине, мұның ішінде Шалкет немесе Тоқаев жиһаз деген сияқты сөздер жоқ. Мұнда бар жоғы соңғы қарарда мүгедек жандардың құқығы туралы айтылған, адам құқығы туралы айтылған. Алдыңғы екеуінде жаңағы ақылы жол мәселесі, онан кейін тіркелмей жатқан саяси ұйымдар мәселесі. Ақылы жолды білесіздер, билік өкілдері шығып өздерінің жүргізушілерді көндіргендей болды. Енді уақытша алынды, ешқайда ақша төлемейсіңдер. Бұрынғы жолдармен тегін жүре бересіңдер, автобанғандар ғана ақылы болады деп. Бұл жердегі сөзді аңғаруымыз керек, негізі бұлар уақытша деген сөзді айтты, яғни уақытша ақылы болмайды деп. Ертеме кеш пе, әйтеуір түптің түбінде ақылы болады деген сөз. Саяси ұйымдарға қатысты да мынау ел тірегі партиясы 7 рет әділет министрлігіне барып өтініш тастады, бірақ ол өтінішті жетеуінде керек қылмады. Әртүрлі күлкілі себептер айтты, оның бірі жаңағы айналдырған 1100 адамның ішінде өлі адамдар бар дегенді айтты. Бір-бірімізді танимыз, құдайға шүкір бәрі дін аман. Бірақ қандай адам өлді тізімін көрсет дегенде керек қылмады, оны сотта талап етті, сотқа да көрсетпеді. Сол сияқты тағы да күлкілі дүниелер айтып, біреуінің жаңағы салық төлеуші тіркеу нөмірі сәйкес келмейді, біреуінің аты жөні дұрыс жазылмаған деген сияқты әртүрлі бір сынықтан сылтау іздеп, тырнақтың астынан кір іздеп, түсініксіз бір себептер айтып тіркемей жатыр. 8 жыл болды солай партияларда тіркемей жатқанына. Ал мынау мүгедек жандардың құқығына келетін болсақ, шындығына келсек, бізде тек қана мүгедектер емес, адам құқығы аяқ асты тапталып жатыр. Оны батыс білет, бірнеше рет санкция саламыз деп те қорқытқан. Санкция саламыз деп қорқытқан кезде ғана біздің билік өтірік бір дүниелерді жасап, бір демократиялық тұрғыда ойбай керемет дүние жұмыс жасап жатырмыз, аналарға митингіге шығуға рұқсат беруіміз керек, мыналарды қыспаймыз деген сияқты бір екі адам өтірік ұрысқан болып қарамағындағыларға жалынды сөздер айтатты, 2-3 күннен кейін ұмытылады. Жаңағы бейбіт шеруге шыққан қариялар, әжелер аяқ қолдарын бұрап, автозаққа тығып, айыппұлмен тұншықтырып апарып тастайды. Арасында басқа азаматтар болатын болса, олардың үстіне неше түрлі сан алуан қылмыстық істер тігеді. Оның ішінде көп балалы аналар да бар,
Мысалға осы ел тірегі партиясының YouTube арнасында бірнеше рет ілгем, ашып тыңдап көріңіздер, қарап көріңіздер. Көп балалы аналардың екеуіне, мысалға мен өзім көзіммен көрген екі адам 405-ші бап, яғни экстремистік бап бойынша айыпталып, өздерінің мұң мұқтажын айтып бізге келген. Күлкілі жағдай ғой енді 5 баланы асырап отырған алтын құрсақта ананы экстремист деп атауға бұл биліктің өтірігі асып бара жатыр, беттері бүлкетпейді. Негізі шындығына келген кезде, қымбатты ағайын, мен ойлаймын осы мына билікте жаңағы политтехнолог деген тағы да бәленбай түрлі азаматтар бар ғой. Солардың ішінде біздің оппозицияның мына халықтың досы бар сияқты. Мысалға, билікті күлкілі қадамға немесе адам түсінбейтін бір жағдайға кім итермелеп тастайды? Егер кез келген адам дұрыстап ойланып қараса, бұл биліктің істеген ісі ақымақтық деп айтамыз. Соны біле отырып биліктің басындағылар ақымақ емес шығар, ақылдылар көп болу керек. Бірақ істеген істері ақымақтық. Соны кім айтады? Оны жаңағы біздің халықтың достары айтады деп ойлаймын. Әтейі осы билікті масқара қылу үшін. Сөйтіп олар өздерін өздері масқара қылады. Мысалға, көпірмен өтпеңдер, айланып жолмен жүріңдер. Жолмен барғаннан кейін сыртына әртүрлі жазу үйіліп қояды. Ол жазу оның кейін өтірік, олар жұмыста дейді. Оның кейін әбетке кетті дейді. Оның кейін олар келді, шуын ғана кіріңдер дейді. Немесе жаңағы көп балалы аналарға экстремистік бап ілуі, немесе тағы басқа дүниелер өте көп адамның күлкісін келтіретін. Осының барлығын билік біліп отырып істеді дейсіз бе? Оның арасында біздің халықтың достары бар, осы билікті әшкере қылайын, мазақ қылайын деп. Олар солардың сөзіне ілесіп, өздерін өзі масқаралап жүр. Бүгінгі ұлттық мүддені қорғау кеңесі халықтық парламент өкілдерінің қарар тапсыруға келген іс-шарасын түсіруге көрген ақпарат құралдарының ішінде әрине биліктің ақпарат құралдары болмады. Дегенмен Азаттық радиосы келді. Осын ресейлік оппозициялық көзқарасты жүрген Дождь телеарнасы өкілдері келген екен. Ал қалған ақпарат құралдары өкінішке орай біздің жанайқайымызды керек қылатын емес. Сондықтан да осы видеоның сілтемесін барынша тарата отыруларыңызды өтінемін. Енді мінекей Біріккен ұлттар ұйымының қасына келдік. Бұл жерде адам жоқ екен, қақпасы жабық тұр екен. Енді үміттенеміз, біздің билік сияқты бұлар есіктерін тарс жауып тығылған жоқ, немесе қазір біреуді шақырып біздің қолаяғымызды бұрап салып жібереді деп ойламаймыз. Біреу шығатын шығар. Вам отдам со штампами, хорошо. А это останется у нас. Здорово. Мы ждем, Олег. Вот, именно вчера точно так же они предупреждали, что они работают именно вот в этом дистанционном варианте, что они работают в карантинном ситуации, что но в любом случае да, они сказали, что организуя процедуру именно приема. Естеріңізде бар ма, әлгі Талғат Мұсабаевты жекпе-жекке шақырып, Гептил деген ұйым құрып, жаңағы қазақ жерін ресейлік зымырандар улап жатыр деп қоғамдық ұйым көтерген белсендіміз бар, Болат Біләлев деген азамат. Сол кісі сұхбат беріп жатыр, осы мүгедектердің құқығына қатысты, жаңа қарарға қатысты, сол кісіні тыңдап көрсек. Кроме этого, мы хотим именно наладить рабочий контакт с международными организациями, чтобы в последующем уже да, было непосредственно подготовить достаточный материал для того, чтобы мы могли подготовить свой альтернативный доклад. В соответствии, вот, например, Конвенция о правах инвалидов, каждые 5 лет Республика Казахстан должна отчитываться, как она исполняет. И...
жауап беру үшін де өйткені мынау біздің үкіметтің өздері қаншама біз ол үкіметтің алдына бардық қаншама хат жазылды қаншама өтініш жазылды сол өтініштер бірдеме орындалды ма қаншама мынау рабочий группа жұмыс тобы деп бізге сөз айтылды оның көбі түбі біреу бірдеме істелінді ме қазір біз сол үшін мынау халықаралық қоғамдарға неге біз келіп тұрмыз өйткені мынау біздің үкіметке сенімпаздық көрсетіп тұрмыз мынау өзіміздің олар біз оларға сенбейміз олар өздері мынау трибунадан анаңыз келіпватырмыз мынаңыз келіпватырмыз деп жақсы тәжірибелерді көрсетіп жақсы видеоны көрсетіп жатыр мынау қарапайым халық қалай тұрып жатқан мынау өзі біздің мүгедектердің тұрып жатқан мәселесін көрді олар әлі шешетін де қолынан ештемесі келмейді де олардың қолынан келмейді олардың желаниесі де жоқ да и қолынан келетін нәрселер де жоқ сол үшін енді біз мында болып осы халықаралық неге келіп тұрмыз келді біз сенбейміз оларға қымбатты ағайын міне көрдіңіздер біріккен ұлттар ұйымы өкілдері біздің биліктен қарағанда әлдеқайда өзгеше күзетші шықты түсіндірді бізге ағайындар кешірім өтінем сіздер әрине петиция алып келген екенсіздер барлығын қарап отырмыз біліп отырмыз бірақ та жұмыста ешкім жоқ пандемияға байланысты үйде отырып жұмыс істеп жатыр барлығы дегенмен мен сіздердің қарарларыңызды алып қаламын қазір мөр басып алып кеп беремін деп артынан мөрін басып алып келді ішінде телефондары көрсетілген қақпаның ішінде тұрып бізді мәдениетті түрде солай шығарып салды ал президент әкімшілігі неге өйтпеді президент әкімшілігі болса есігін жауып алды да ешкімді кері қылмады міне батыс пен бұрынғы құрдымға кеткен тозақта жаңғыр кеңес одағы құрамында болған мемлекеттердің күлкілі әрекеттері халқынан қашу халқынан қорқу тығылып қалу дегенмен ел арасында көзі ашық көкірегі ояу азаматтар көбейіп келеді біз осы қарарды тапсыруға 4-5 адам келсек те әлеуметтік желілер арқылы осы YouTube Facebook арқылы қарап біздің сөзімізді қолдап отырған мыңдаған миллиондаған азамат бар деп мен өз басым сенемін сондықтан барынша лайк басып арнамызға жазылып және осы видеоның сілтемесін жан жақтарыңызға тарата отыруларыңызды өтінемін